Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Сіздердің назарларыңызға бүгін 8-ші дәріс тақырыбын ұсынамын. Аймақтық даму жүйесін қалыптастыру, аймақтық менеджмент. Бұл тақырып бойынша біз 3 сұрақты қамтимыз. Бірінші, басқарудың ұйымдастырушылық құрылымдарының типтері. Екінші, аймақтық менеджмент. Жалпы ұйымдастырушылық құрылымдардың көптігі олардың жіктелу белгілерінің көп түрлілігіменен шарттастырылады. Олардың ішінде жалпы ерекше және жеке белгілерді бөліп көрсетуге болады. Жалпы белгілерге ортақтастырылу формалары мен өндіріс ауқымдары, ерекше белгілерге меншік формалары, басқаруды ұйымдастыру принциптері, байланыс сипаты, ал жеке белгілерге өндіріс пен басқаруды ұйымдастыру жатады. Қайта өндіру кезеңі белгісі бойынша ұйымдастырушылық құрылымдардың бөлінуі алдарыңыздағы слайдта ұсынылған. Мұнда экстенсивті және интенсивті формасын бөліп қарастыруға болады. Байланыс формасы бойынша деңгейлес және сатылас, ал меншік формасы бойынша мемлекеттік, кооперативті, жеке және аралас. Өндіріс пен басқаруды ұйымдастыру қағидасы бойынша ұйымдастырушылық құрылымдарды салалық, аумақтық, бағдарламалы мақсатты өндірістік, қызмет ету саласы бойынша коммерциялық, қоғамдық, мемлекеттік, шаруашылық ету әдісі бойынша жеке, корпоративтік, мемлекеттік, басқару деңгейі бойынша республикалық, аймақтық, муниципалдық, өндірісті ұйымдастыру формасы бойынша жоғары мамандандырылған шағын ірі кәсіпорындар, басқаруды ұйымдастыру формасы бойынша концерндер, трестер, қауымдастықтар болып ұйымдастырушылық құрылымдарға бөлінеді. Ұйымдастырушылық құрылымдардың саны мен сапасы серпінді өзгеру үдерісіне ие. Бұл нарықтық қатынастардың дамуының барлық деңгейлерінде басқарудың ұйымдастырушылық құрылымында түбегейлі реформалардың арқасында болып жатқан сапалы қоғамдық өзгерістердің үйлесімінің нәтижесінде болады. Ұйымдастырушылық құрылымдар икемді белгілі бір мақсаттарға арнайы әзірленген және жаңа міндеттердің туындауына байланысты қайта бейімделе алатын болуы керек. Жалпы ұйымдастырушылық құрылымдардың олардың жіктелуін, олардың сапалы жұмыс істеуін жалпы аймақтық менеджмент арқылы шарттастыруға болады. Жалпы аймақтық менеджмент дегеніміз аймақтық шаруашылықтардың нарықтық қатынастарға өту шарттарындағы әлеуметтік-экономикалық үдерістерін басқару болып табылады. Ғылыми басқару ретінде аймақтық менеджмент алдында аймақтық дамудың мақсаттар мен міндеттеріне тиімді қол жеткізуге мүмкіндік беретін механизмдерді, әдістер мен тәсілдерді табу және құрастыру міндеті тұр. Жалпы аймақтық менеджменттер басқа да ғылым саласы сияқты көптеген міндеттерді атқарады. Солардың ішінде аймақтық менеджмент міндеттері сіздердің назарларыңызға алдарыңыздағы слайд бойынша ұсынылып тұр. Жалпы аймақтық менеджменттің міндеттеріне бірінші аймақтағы шаруашылықтардың экономикалық және әлеуметтік түрленуі, аймақтық дамуды талдау, жоспарлау мен бағдарламалау. Екінші, аймақ тұрғындарының өмір сүруінің жоғары деңгейі мен сапа шарттарын кеңінен қайта құрылымдау. Үшінші, аймақта құрылымдық инвестициялық ғылыми техникалық саясатты құру мен іске асыру, нарықтық инфрақұрылымды құру және дамыту. Төртінші, аймақ пен жергілікті ұйымдардың экономикалық базасының шарттары мен нығайту механизмдерін құрастыру. Бесінші, аймақтағы экологиялық қауіпсіздікті
қамтамасыз ету, қоршаған ортаны қорғау жатады. Аймақтық менеджмент нысанын көп деген қағидалар бойынша жіктеуге болады. Соның нұсқасы сіздердің назарларыңызға алдарыңыздағы слайд бойынша ұсынылып тұр. Жалпы аймақтық менеджмент нысанын келесідей негізгі қағидалар бойынша жіктейміз. Бірінші, халықтың өмір сүру шарттарын қайта жандандыру, адамдардың қажеттіліктерін қанағаттандыру. Екінші, шаруашылық субъектісі шығаратын өнімнің немесе қызметтің сипаттамасы. Үшінші, нысанның меншік формасының белгілі бір түріне тиесілі болуы. Төртінші, шаруашылық субъектісінің аймақтағы экономикалық, әлеуметтік және экологиялық үдерістерге әсер ету сипаты мен деңгейі. Жалпы аймақтық менеджмент әдістері аймақтың шаруашылық жүйесімен шарттастырылады. Аймақтық менеджмент әдістері дегеніміз аймақтың шаруашылық субъектілеріне әсер ету әдістері мен құралдарының жиынтығы. Қазіргі таңда аймақтық менеджмент тәжірибесінде негізгі екі әдіс қолданылады. Бірінші, шаруашылық субъектісіне тура әсер ету, екінші, жанама әсер ету әдістері. Тура әсер ету мемлекет меншігіне жататын барлық нысандарға, ал жанама әсер ету жеке меншік нысандарға көбірек қатысты болып келеді. Сонымен аймақтық даму жүйесін қалыптастыру және аймақтық менеджмент тақырыбындағы назарларыңызға ұсынған дәріс аяқталды. Назарларыңызға рахмет.